Баршаңызға қайырлы күн, сіздерге совет үкіметі кезіндегі, не болмаса бала кездегі деп айтсақта болады, сол кездегі хит пирогтың бірі зебра пирогын жасайтын боламын. Менің рецептімен жасап жатсаңыз, ұнап жатса, астына пікір қалдыруыңызға болады. Ең алдымен жұмыртқаға қан салып, жақсылап араластырып аламыз. Миксермен де жасасаңыз болады. Кейін ваниль қантын саламыз. Одан кейін ерітілген сары майды құйып, бір араластырып, қаймақ салып, жақсылап араластырамыз. Енді осы массаны тең екіге бөлеміз. Біреуіне осылай илеуіштен өткізіп какао ұнтағын салып араластырамыз. Илеуіштен өткізбесеңіз, какаомыз түйіршектеліп дұрыс араласпай тұрады. Міне араластырдық, енді ұнға сода салып, екі массамызға саламыз. Какаосы жоқ массаға көбірек саламыз. Жақсылап араластырамыз. Енді кез келген форманы алып, пергамент болса сол қағазды төсейміз, болмаса асты шетіне жұқалап сары май жағып, жаңағы екі массаны қасықпен кезек-кезек құямыз. Құйып болғаннан кейін осылай сәл шайқап аламыз, сонда массамыз бір келке жатады. Енді алдын ала қызып тұрған пеште 170 градуста 40-45 минут пісіреміз. Қалауыңызша осындай әсемдік үшін таяқшамен сызықтар жасауға болады. Пирогымыз дайын болды, асыңыз дәмді болсын. Қош сау болыңыз!